Жаңа жылда ұлттық қауіпсіздік комитеті шекара қызметі Жамбыл облысы бойынша департаментінің Қордай аудандық шекара басқармасының әскери қалашығының ішінде сенім Қордай балабақшасы ашылды. Мемлекеттік және жекеменшік әріптестік аясында бой көтерген бөбекжайдың ашылу рәсіміне аудан әкімі, ақсақалдар қауымы мен әскерилер, ата-аналар қатысты. Қордай ауданында бизнестік жекеменшік әріптестік аясында сәбилерге тамаша тарту жасалды. Аудандағы әскерилер қалашығында бой көтерген мына бір балабақша 75 орынға шақталған. Заманауи бөбекжайдың келбеті келіскен, ыңғайлы жиһаз, музыка және бизалдармен жабдықталған. Ғимараттың бөлмелері кең әрі жарық. Ал ашылу салтанатында аудан басшысы арнайы келіп сөз алды. Көптеген әлеуметтік нысандар бой көтерді. Мектептер салынып жатыр. Кейінгі жылдары осы балабақшаларды салу негізінен мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жүзеге асырылып келеді. Біздің ауданда негізінен 3-6 жас арасындағы балаларды мектепке дейінгі тәрбиемен қамту толық жолға қойылған. Мынандай балабақшаның ашылғалы отырғаны сенім Қордай деп аталды ғой. Бұл үлкен көңілге қуаныш ұялатады. Біріншіден осындағы ата-аналарға өте ыңғайлы. 75 бүлдіршінге шақталған балабақшада мектепке дейінгі тәрбие беру үшін барлық жағдай жасалған. Ал бала тәрбиесіне білікті ұстаздар мен тәрбиешілер тартылған. Қуанышымызда шек жоқ. Себебі біздің әскери қалашық ауыл орталығынан алыс шалғайда болғандықтан біз үшін бұдан асқан қуаныш жоқ. Себебі балаларымызды алып кету енді өте қиыншылық тудырмайды. Сондықтан да барлықтарына үлкен-үлкен алғысымызды білдіреміз. Салтанатты рәсімнен кейін аудан әкімі бастаған қауым балабақша ішін аралап көріп, бөбекжайдың заман талабына сай екендігіне куә болды. Рысал Кенжалиев, Асылбек Жолшыбек, Ернар Сегізбаев, 77 News.